Солтүстік Қазақстан облысы мемлекеттік кірістер департаменті елдің экономикалық әлеуметтік жағдайын халыққа хабардар етуді басты міндеттері деп біледі. Сондықтан да бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлерімен тығыз байланыс орнатқан. Осы арқылы халықты қажетті ақпаратпен қамтамасыз етіп отырамыз дейді. Сегодня мы бы хотели от всей души. Мемлекеттік кірістер департаменті мемлекеттік орган бола отырып, Қазақстан Республикасының салық және кеден заңнамасы мәселелері бойынша қоғамның хабардарлығын арттыруды басты орынға қояды. Ол үшін біз бұқаралық ақпарат құралдары қатысумен жұмыстар жүргіземіз. Бұл дегеніміз радио, теледидар, LED-экрандар, баспа материалдары, телекоммуникациялық брифингтер және басқалары. Салтанатты жиында Солтүстік Қазақстан облысы мемлекеттік кірістер департаменті бастығының орынбасары Саян Мейрамов сөз сөйлеп тілшілерге алғысын білдірді. Ол бұқаралық ақпарат құралдары саласында қызмет ету жауапты да мәртебелі жұмыс екенін атап өтті. Жиынға өңірдегі бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері, жарнамалық агенттік қызметкерлері мен блогерлер қатысты. Многие организации. Қандай да бір ұйым болмасын, бізді қашан құрметтейді. Мемлекеттік кірістер департаментінің кәсіби мерекемізбен құттықтап шақырып жатқанына рахмет. Олар салық саясатын жүргізумен, елдің әлеуметтік экономикалық жағдайымен айналысады. Сондықтан да біз ұйымның жаңалықтарымен халықты хабардар қылып отырмыз. Басқарма басшысы мерекелік жиында 9 қызметкерді алғыс хатпен марапаттады. Ерлан Жұмахан, Орал Әміренов, жаңалықтар қызметі.